Коронавирусқа байланысты елдегі білім беру бағдарламасына бірқатар өзгеріс енгізілген белгілі. Мектеп оқушылары мерзімінен бұрын каникулға кетті, студенттерді қашықтықтан оқыту туралы шешім қабылданды. Я, бірақ бұл жағдайдың балабақшаларға еш қатысы жоқ, ал ондағы санитарлық талап қаншалықты сақталып жатыр. Шынары Санғызы көріп қайтты. Мен бүгін балабақшаға тілші ретінде емес, атана ретінде қызымды алып келе жатырмын. Балабақшаға басшылығы осыдан бірнеше күн бұрын ішке маскасыз кіруге болмайтындығын қатаң ескерткен болатын. Қазір табалдықтан аттар аттамастан осы масканың бар жоғын міндетті түрде тексереді. Тәртіпке бағынған дұрыс, сондықтан киіп алған жөн. Қаладағы балабақшалар күшейтілген санитарлық режимде жұмыс істеп жатыр. Ғимарат іші 2 сағат сайын жуылып тазартылады. Ата-аналардан балаларды қабылдап алған кезде ең алдымен ата-аналар антисептик арқылы қолын тазартып алады, және де баланың қызуын термометр арқылы өлшеп, күнделікті осы дәптерге енгізіп отырамыз. Ал одан кейін, бала сырт киімін шешкеннен кейін міндетті түрде баланың қолын антибактериалдық сабынмен жууын қадағалаймыз. Және де тек қана ас ішердің алдында дәрумендер қабылдаған кезде, және де серуенге шыққан кезінде, серуеннен кірген кезінде баланың қолын сабынмен жуын қадағалаймыз. Сақтық шаралары қанша күшейтілсе де, балабақшада бала саны сиреп қалғаны көрініп тұр. Көбінің ата-анасы төтенше жағдайдың мерзімі аяқталғанша келмейтінін айтып арыз жазыпты. Жұма күні 13 мартта осы балабақшада 220 бала болған, бүгінгі күнде 106 ғана бала келді. Ал Талдықорғандағы 67 балабақша мен шағын орталыққа 7,5 мыңдай бала келеді, бірақ соңғы 5 күндікте олардың да саны 63%-ке күрт кемеген. Бірақ мектепке дейінгі бірде бір мекеме жұмысын тоқтатқан жоқ. Сақтық шараларына бөлінген бетперде мен антисептик құралдардың қоры 3 айға жетеді деп отыр. Кварц қойдыртып жатырмыз, далаға шығып прогулкаға жиі-жиі таза ауада. Ата-аналарға да міндетті түрде қонаққа баруды доғарып, көпшілікке көп шықпау, соны қадағалап айтып отырмыз. Елде болып жатқан соңғы ахуалдан бала болса да бәрінің хабары бар. Коронавирустың қаупін жете түсіне қоймас, бірақ тазалық сақтаған адамнан аурудың айналып өтерін олар да біледі. Мен анам айтады, қолымызды көп жуу керек, жемістерді жуып жеу керек, тазалықты сақтау керек. Егер қолымызды жумасақ, бала ауырып қалады. Айтпақшы, елде төтенше жағдай енгізілуіне байланысты енді кейбір балабақшалар балаларды қабылдап алудың жаңа тәртібіне көшпекші. Ата-аналардың балабақшаға келіп кіріп шығуында шектеу қойылды уақытша, балаларды сырттан қабылдап, тәрбиешілері кешке қайтатын уақытта да сырттан табыстайды. Ал мемлекет басшысы штабтың шұғыл жиынында баласы бар қызметкерлерді ақылы демалысқа жіберу мәселесін көтерген. Жұмыс берушілерден осыны қарастыруды тапсырған, бірақ әзірге балабақшалар карантинге жабылмайды. Жалғыз бала келсе де жұмысын жалғастыра береді. Шынар Асанқызы, Бекболат Базаров, Әділхан Сахари, қорытынды жаңалықтар.